Былтыр Қарағанды облысында көмір тапшылығы байқалған болатын. Биылдыққа тұрғындар үшін қатты отынның тоннасын 13-14 мың теңгеге сатылмақ. Бүгінде аймақ халқын көмірмен қамтамасыз ету үшін тиісті жұмыстар жасалуда. Қарағанды облысында жергілікті халыққа көмірді 2 шахта мен 10 қималар жеткізеді. Бұл қатарға Шұбаркөл көмір, Кузнецкий және Молодежный атты қималар бар. Жыл басынан бері аталмыш ұйымдар 27 миллион тонна көмір өндіруді жоспарға алып отыр. Өткен жылмен салыстырғанда ол 7% артық. 2023 жылға сәйкес коммуналдық тұрғындық қажеттіліктерге және халыққа 6 миллион тонна көмір жөнелту жоспарланған. Биыл 6 ай ішінде 2 миллион тонна көмір жөнелтілді. Қарағанды облысы 2024-2025 жылдарға аралығында жылыту маусым көмірдің қажеттілігі 1 миллион 146 мың тонна болады. Жылу маусымына дайындық кезеңін үйлестіру үшін көмір өндіруші кәсіпорындармен және қытыжы мен тұрақты негізде кеңестер өткізу жоспарда дейді жауаптылар. Қазіргі таңға дейін аймақ бойынша көмірдің 54 сату нүктесі жұмыс істейді. Басқа өндірушілердің 39 мың тоннаға жуық көмір қоры бар. Утром было машин 10. Таңертеңгі уақытта бізден 10 көлік көмірді өлшеп жіберген болатын. Қарағандылықтарға айтарым, мамыр айынан бастап көмірді сатып алыңыздар. Себебі 42 айы басталған соң кезек көбейеді. Ай сайын шамамен орта есеппен 10 мың тонна көмір алынады. Қалған көмір 0,20 фракциясы Ақтау цемент зауытына қайта өңдеуге жіберіледі. Көмірдің жалпы бағасы 2024 жылдың 1 шілдесіне дейін 22 мың теңге болды. Ал 1 шілдеден бастап бағасы 24 мыңға дейін көтерілді. Сонымен қатар алдағы жылу маусымына көмір қорын ұлғайту бойынша жұмыстар атқаруда. Айта кететіні, биылғы жаздың аптабыстығы келер қыстың қытымыр аязына ұласатынын синоптиктер ауа райына қарап болжаған. Сол себепті тұрғындардың ауа райын салқындығын күтпей көмір алуға шақырамыз, дейді мекеме басшылары.